Достар, сіздермен бірге Эрко Гизя. Бүгін біз Зайка Побегайкамен, Мадина Малинкамен, Жансұлтанмен страшилка түсіретін боламыз. Ал бастайық, достар. Паузаға қоя тұрайық, достар. Достар, біз қазір түсірейін деп жатырмыз. Ал бастайық, достар. Ал біз бірінші қай бөлмеден бастаймыз? Достар, мен сіздерге айта кетейін, бұл жер өте қорқынышты, дауыстар қатты шығады. Бұл жер өте қорқынышты, бұл жерде тұру мүмкін емес. Иә, тұру мүмкін емес, достар. Бұл жерде тұрған адам живой қалмайтын шығар. Әйтеуір үшеуміз жүрміз енді бір бәле. Игровойдан бастайық. Жоқ, достар. Бұл үй негізі жап жаңа, диваны бар. Иә, жап жаңа болса да, бұл жер қорқынышты. Достар, ал біз бастайық. Біз паузаға қояйық. Достар, бұл жерде басқа бір не істеп жатыр. Еркі кезет жоғалып кетті, Еркін кезет. Не істейміз енді? Ол ең үлкен адам болып еді ғой. Иә. Бұл қорқынышты. Ай! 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 Достар, бұл жер өте қорқынышты. Бұндай үйді алмаңыздар, Өзіміз жалдамаңыздар. жалғыз. Иә, біз өзіміз жалғызбыз. Достар, паузаға қоя тұрайық. Аяқтағы мені біреу ұстап алды. Жансұлтан. Данон! Жаным, қайдасың? Бәріміз шет шетінен жоғалып жатырмыз. Достар, біз шет шетінен жоғалып жатыр. Қазір Зайтун немесе Мадикоштың біреуі жоғалады. Достар, мен жаңа бар ғой, қорықтым жаман. Бір жерге мені біреу тық қойғандай болды. Сол есікті сындырып шықтым мен. Достар, Қорқып жатырмын. біз паузаға қоя тұрайық. Сәлем, достар. Жаңа мынау қашып келді, ё-моё. Жаңағы мен, мені алып кеткен құбыжықтан да бұл қашып кетті. Үй, Зайка Побегайка қайда? Зайтун қайда? Зайка Побегайка. Қорқамыз. Бір нәрсе тарсылдатып жатыр. Ол ең орташасы еді ғой. Сондай, достар. Ё-моё, бұл үйдің екінші бөлімін түсіретін боламыз. Бұл әзірше бірінші бөлімі. Бісміллә, достар. Мен қорқып жатырмын. Жүр, мына бөлмеге кіріп көрейік. Достар, осы бөлмеге кіріп болған соң сіздерде жалғастыратын боламыз. Достар, міне Зайтун қорқып кетті, ё-моё. Кім тоқылдап жатыр? Біз жаңағы бөлмеден шықтық. Жаңа сіздерге көрсеткен болатынбыз. Бұл екінші бөлімі. Жаңа Мен жоғалдым. тағы да Жансұлтан жоғалды. Тағы Зайтун, Зайка, Зайка Побегайка жоғалды. Достар, анау не? Не? Анау, достар, жаңа ғана бұл күшті болып тұрған, е? Ойыншық. Үйбай, бұл жерде қыз тұрған ба? Колонка? Ойбай, достар. Бісміллә. Ана, достар, мына жаққа бір нәрсе. А, жаңа бұл мына жерде тұр еді ғой. Достар, мен қорқынышты. Өте. Достар, біз пауза қоя тұрайық. Қазір біз басқа бөлмеге кіретін боламыз. Достар, мынау ашылды. Достар, міне Мадина келді. Ойбай, ана жақта бір дауыс шықты. Қашып Сонда келдім ғой есікті ашып. Достар, достар, Басқа бөлмелерді оны екінші бөлімде түсіретін боламыз. Сау сау, достар.